Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев президент Эмомали Рахмонды және тәжік халқын ұлттық мерекесі тәуелсіздік күнімен құттықтады. Қазақстан мен Тәжікстан арасындағы жоғарғы қарқынмен дамып келе жатқан ынтымақтастық жаңа мән-мазмұнға ие болды және байланыстарымыз стратегиялық серіктестік пен одақтастық деңгейіне толық сай келеді деп жазылған жеделхатта. Президент бірлескен күш-жігердің нәтижесінде Қазақстан мен Тәжікстанның көп жақты қарым-қатынасы алдағы уақытта екі елдің игілігі мен мүддесі үшін нығая беретініне сенім bildirdi. Мемлекет басшысының халыққа жолдауындағы тапсырмаларын жүзеге асыру шеңберінде Қашағанда газ өңдеу қуатын арттыру үшін жаңа зауыттар құрылысын тездету қажет. Бұл туралы үкімет басшысы Алихан Смайылов Қашаған консорциумына акционер компаниялардың басшыларымен кездесу кезінде айтты. Кездесуде консорциум қызметіндегі өзекті мәселелер жаңа инвестициялық жобаларды жүзеге асыру және республиканың табиғатты қорғау заңнамасының сақталуы талқыланды. Үкімет басшысы елімізді мұнай-газ ресурстарымен қамтамасыз етуде Қашағанның рөлі маңызды екен атап өтті. Бұл тек өңдеу операцияларына ғана емес, сонымен бірге көмір сутек шикізатын кешенді өңдеуге де қатысты. Премьер-министрдің айтуынша, консорциумның негізгі міндеті экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ете отырып, кен орындарын толық игеру мәселелері болуға тиіс. Астықты қабылдау кезінде кәсіпорындар мен карантинді қызметтер тәулік бойы жұмыс істейтін болады. Бидайды кептіру үшін қосымша дизель отыны бөлініп, қаржы институттар және азық-түлік корпорациясы шаруаларға несиелерді, лизингтерді төлеу мерзімін ұзарту мәселелерін егжей-тегжейлеп пысықтайды. Бұдан бөлек қосымша субсидиялар бойынша борыштарды жабу жеделдетіледі. Келесі жылға фермерлер үшін сапалы тұқым қоры құрылады. Үкіметте шаруаларды қолдауға арналған шаралар әзірленді. Шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаров егін жинау науқаны жөндегі жедел штабтың отырысында қазір біздің басты міндетіміз ауа райы қолайсыздығының салдарын азайтып фермерлерге барлық қажетті қолдауды көрсету және келесі жылға сапалы тұқым қорын қамтамасыз ету дейді. Қазақстанның негізгі астық егетін өңірлерінде кейінгі 2 аптада жауын-шашын толастамай тұр. Қазгидрометтің болжамы бойынша жауын-шашын 17 қыркүйекке дейін жалғасып, аяз түсе соның салдарынан солтүстік өңірлерде жаңа дәннің өніп кетуі және ылғалдың жоғарылығынан сапасының төмен болу қаупі бар. Өскеменді кәсіпкерлер арнайы салық режимін өзгертуге күш салып жатыр. Отандық шағын бизнес өкілдері бүгінде кірістерінің 2-4% аралығында төлем жасайды. Жалпы өңірлерде салық көлемі әркелкі болуы мүмкін. Өйткені мәслихат депутаттары мен жергілікті әкімдіктер бекітеді. Ал Шығыс Қазақстан облысында бөлшек салықтың ең жоғарғы бағамы белгіленген. Кәсіпкерлер енді қызметтер мен тауарлардың қымбаттауы және сауда нысандарын жылыту мен логистика шығындарының артуына байланысты салық жеңілдетуді сұрайды. Бөлшек салық бағамын төмендету жөнінде бастама көтеріп жүрген жеке кәсіпкердің бірі Рустам Адамов. Ол тірнектеп тапқан пайдамыздың 4%-ін бөліп беру қиынға түсетінін айтады. Сондықтан жергілікті шағын бизнес өкілдері үшін салық жүктемесін азайту жөніндегі ұсынысын орында деп санайды. Надо учесть, что наш регион непростой, у нас суровые условия погодные. Өңірдің қатаң табиғи ерекшелігіне байланысты нысандарды жылытуға көп шығындаламыз. Одан бөлек жұмысшылардың экологиялық еңбек демалысын қосымша төлеуіміз қажет. Сондықтан қазіргі қолданыстағы 4%-дық төлемшегі біз үшін ауыр тиіп отыр. Өскеменде кәсіпкерліктің 15 категориясы бойынша бөлшек салық алынады. Негізінен оған азық-түлік дүкендері, дәріхана және қызмет көрсету орындары жатады. Шағын бизнес құрылымдарының басым бөлігі пандемия кезінде әбден тұралады. 2020 жылы карантиндік шектеулерге байланысты жеке кәсіпкерліктің экономикадағы үлесі 12%-ке кеміді. Қазір сауда-саттық айналымы қалпына келгенмен коммуналдық төлемдер мен көтерме бағада өсім байқалады. Кәсіпкерлер сондай-ақ салықтың жоғары болуы өнімдердің қымбаттауына әсер етеді. Тұтынушылар мобильді аударым арқылы есептескендіктен тағы 3% банк алымы қосылады екен. Қалалық мәслихат депутаттары кәсіпкерлердің ұсынысын жіті қарап, түзетулер енгізу үшін жұмыс тобы құрылғанын айтады. Жаңа салықтық төлем бизнес өкілдерінің пайдасы мен бәсекелестіктің өзара ықпалы ескеріліп бекітілмек. Представители акимата, отдела экономики, отдела финансов. Әкімдіктің экономика, қаржы бөлімдері мен мемлекеттік кірістер басқармасының өкілдерінен құрылған жұмысшы топ экономикалық қызметтің 190 түріне талдау жүргізетін болады. Салықтық режимнің проценттік ставкасын төмендетудің жолын қарастырамыз.
Арнайы салықтық режим ағымдағы жылдың қаңтарынан бері қолданысқа енген болатын. Фискалды орган сарапшылары жалпы бұл жүйенің азаматтар үшін жоспарланбаған шығындарды болдырмауға септігі тиді деп есептейді. Арнайы салық төлеуші режимін қолданушылар әлеуметтік салықтан босатылған одан бөлек салық төлеуші тарап қызметкерлердің жалақысы бойынша салық салуды азайта алады. Яғни мекеменің жұмысшыларды ұстап тұруға шығыны көбейген сайын қосымша төлемдер азая береді екен. Бұрынғыдай конверттегі жалақы төлеу жүйесі тиімсіз екендігін көрсетті. Мемлекет басшысының фискалдық саясатта реформалау қажеттігін атап өткені де сондықтан. Президент сондай-ақ салық жеңілдіктерін ретке келтіру механизміне жіті назар аударуды тапсырды. Тиімді тетік экономиканы ынталандырудың атаулы құралы болуға тиіс. Қамбар Бекенов, Вячеслав Ветлугин, Жігер Бабаханов, Өскемен, Хабар 24. Ал Түркістан облысында 200 мыңға жуық зейнеткер бар. Олардың уақытын тиімді өткізу үшін облыстағы 12 аудан қалада белсенді ұзақ өмір және тең қоғам әлеуметтік қызмет көрсету орталығы жұмыс істейді. Солардың бірі Ордабасы ауданындағы Шапағат белсенді ұзақ өмір сүру орталығы. Онда жылына 500 адамға әлеуметтік қызмет көрсетіледі. Садық Жақшан Темірлан ауылының тұрғыны, жасы 83-те, қазыналы қария қолы қалт еткенде осында келіп, өзі құралпы зейнеткерлермен шахмат ойнаған ұнатады. Орталықтың қызметіне дән риза. Осында келсем, жүзім жадырап, көңілім көтеріледі дейді. Қимылы ширақ қарт. Түрлі қыл спорт нәрселерімен бізді заниматься қалдырып, денсаулығымыздың жақсы болуына жақсы жәрдем беріп отыр. Енді бұдан артық болмайды балалар. Аяқтарымызды, белдерімізді массаж қылады, тамақ береді, шай береді. Жүрген амай қалсақ, такси шақырып, таксименен үйімізге апарып қояды. Давлениемізді өлшейді, сөйтіп давлениені өлшіп, бізді рұқсатын береді. Не қабылдау екен. Егер давлениен көтеріп тұрса, шақтыға рұқсат жоқ. Сосын кенандай космос дейміз, аяғыңды аспанға көтеріп, дізе буындарды тартады, бел омыртқыларды созады. Соған қатысамыз, бірінші қазанда не келе жатыр, қарттар күні келе жатыр. Соған дайындалып жатырмыз, өзімізше концерт қоямыз. Дәрігерлер тұзды бөлмеде отырып ән айтудың өкпеге пайдалы екенін айтады. Орталықтың қызметіне күніне 50 адам жүгінеді. Отбасында зорлық-зомбылық көрген жандарға психологиялық көмек, мүгедектігі бар балаларға жаттығу түрінде қызмет көрсетіледі. Ал зейнеткерлер үшін массаж, сенсорлық бөлме, сауықтыру, еңбек терапиясы, фитотерапия, акт залы, кітапхана, теннис және бильярд ойын алаңдары жұмыс істейді. Зейнеткер жасындағы азаматтарымыз үйде жатып демалмай, болса орталыққа келіп, өз қатарлы азаматтармен қауышып, тұрмыстық, спорттық, бұрада іс-шаралар өткіземіз. 12 тренажерымыз бар, мамандарымыздың өзі білгенін барлығын үйретіп көрсетіп жатыр. Өзімізде екі психолог мамандарымыз бар, сол кісілер қажетті қызметтерін көрсетеді. Орталықта 13 адам зейнеткерлерге 10-нан аса қызмет түрін көрсетеді. Биылдан бастап мекеменің қызметіне Шалғайдағы елді мекен тұрғындары да жүгініп отыр. Жергілікті билік қаржы қарастырып, күніне 20 адамды тасымалдайды. Жақында аудан орталығының тұрғындары үшін 2 инватакси қызметі іске қосылмақ. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы. Оралда әскер әйелдер танымбағы ашылды. Жоба кәсіпкер қыз-келіншектердің қаражаты есебінен жүзеге асып отыр. Яғни 27 миллион теңгеге жиналған. Бұл демалыс орнында қолына қиял құсын қондырған арудың мүсіні орнатылды. Осы арқылы әр әйелдің өз бизнес жобасын іске асыруына бұл мүмкіндік барын айтқымыз келеді дейді кәсіпкерлер. Қазір аймақтағы әскер әйелдер кеңесі құрамына 2000-нан астам қыз-келіншек мүше, олардың қатары жыл сайын артып келеді. Біз қаланы көркейтуге үлес қосып қана қоймай, өзге кәсіпкерлерге де үндеу жасағымыз келеді. Бизнес өкілдері қоғамға қажетті игі істерді атқаруға жет. Бұл тынымбақ ел аумағында іскер әйелдердің қаражат есебінен ашылған алғашқы демалыс орны. Тәжірибем жеткенше, білімім жеткенше осы жұмысты жасап шығардық. Бұл енді анандай төзімді материалдан жасалынған мүсін, тат баспайтын темірден. Астындағы тас гранит тас. Табиғи күйінде соның формасын сындырмай, соны деген осы неге композицияны соған үндестіріп, үйлесімдік бар.
Осы Оралда шақар мерекесі ауқымды шаралармен айшықталып жатыр. Жылдағы дәстүрге сай алдымен азық-түлік тауарларын өндірушілердің жәрмеңкесі мен шеберлердің қолөнер көрмесі ұйымдастырылды. Қалада шағын және орта бизнес субъектілерінің саны 30 мыңнан асқан. Соның ішінде азық-түлік өндірісі дамып келеді. Аграрлы аймақта нан, ет және сүт өнімдерінің көлемі арта түсті. Жәрмеңкеде сол тауар түрлері сатылымға шығарылды. Ал шеберлер өз қолымен жасаған жұмсақ ойыншықтар, кәдесыйлар мен әшекей бұйымдарды көпшілік назарына ұсынды. Сапалы өнімге шыққан мекемелердің бәрі көбі енді өзіміздің қаламыздың облысымызды қамтып отыр және де көрші облыстарымызды Атырау, Ақтөбеге шығып отыр деп және осы жерде осы айтып отқандай мына көршілес Ресей Федерациясында да Орынбор, Самара, Саратов жаққа да шығарып жатыр өнімдер. Осындай көрмелер ары қарай бір-бірімен дамытуға, өнімдерін дамытуға, ертең экспортқа да өзінің септігін тигізеді деп ойлаймын. Баянауылдағы Мұрсаловтар отбасы облыстық деңгейдегі мерейлі отбасы байқауының жеңімпазы. Бұл әулеттің үлкендері ұстаздық жолды таңдап, саналы ғұмырын бала тәрбиесіне арнаған. Ұлағатты ұстаздар қауымының жалпы еңбек өтілі 193 жыл. Отағасы Әлдебай Мұрсалов 4 жасында лотылға тарихшы ғалым Ермахан Бекмахановтың ақбатасын алған азамат. Сол сәт бейнеленген фото отбасында көздің қарашығындай сақтаулы. Әлдебай Закариялы 1974 жылы Қарағанды мемлекеттік университетін тәмамдап ұстаздық жолын бастайды. Кейін бірнеше мектепке басшы болып еңбек етеді. Ал отанасы Салима Шапай 11 жыл нағарту ісіне арнады. Апаларыңмен танысып, киноға бардық, көш араладық. Тағы сондай қызықтарды бастан кешірдік, сосын бұл кісі тура мойын ұсынып қалды ғой маған. Сол сәттен бері Әлдебай ағамыз бен Сәлима Шапайдың жұба жырамаған олар 4 қыз 1 ұл тәрбиелеп, балаларының бойына жақсы қасиеттерді сіңіре білді. Бүгінде немере шөберенің қызығын көрген бақытты отбасы. Сәби бала өзіңнің бірінші тұңғышың болатын болса, оған қолынбайтын адам жоқ қой. Бала іште жүргенде де қуанып жүрдік. Мысалы, енді анасынан бөлініп сыртқа шыққан кезде ол баладан тәтті, ол баладан ыстық өзіңе жоқ. Бірақ жаңағы дәстүрлі құндылықты сақтағандықтан біз әке шешеміздің көзімізше ол баланы сүйіп, ол баланы иіскеп, ой құлыным деп айтпайтынбыз. Қазақ халқына тән дәстүрлі құндылықтар негізінде бала тәрбиелеу Мұрсаловтар отбасына тән қасиет. Содан болар қыз балалардың барлығы қазақ тілі және әдебиеті мұғалімі мамандығын таңдап әке жолын қуды. Енді айтты бірден. Дұрыс болады, өйткені міне тәуелсіздікті енді ғана алып жатырмыз, бізге қазақ тілі мамандар керек. Енді мына оқуда мен көбінесе ер балалардың тәрбиесіне көп көңіл бөлем. Мектеп жасындағы қыз балалар өте белсенді болады. Ер баланы алдына шығарып сөйлетуіміз керек. Ертең біздің болашағымыз сол ер балалар әрман қарай жоғарылатып, мемлекетімізді жоғарылататын, елдің алдында сөйлейтін ер балалар, қыз балалардан көрі. Мұрсаловтар спортқа деген ынтасымен ерекшеленген жанұя. Келіні Жазира, күйеу балалары мен немерелерінің барлығы асық атудың хас шеберлері. Республикалық деңгейде жүлделі орындарға ие болып, отбасының мәртебесін асқақтатқан. Әкем шахмат ойнайды, өте жақсы. Мені бала кезімнен шахматқа берді. Содан кейін мүмкін математика пәні мұғалімін таңдап, қазіргі кезде біздің мектептерде де спорттық ойындар болады ғой. Сонда шахматта ойналады. Сонда мектеп атын қорғап, қала бойынша жүлделі орындар иеленіп жүрмін. Ұлттық ойындарды дәріптеуде Мұрсаловтар отбасының игі қасиеті. Ұлы Арман тазы өсіріп, аңға шығады. Күйеу баласы Алмас Сағындықов ауданда көкпар ойынын дамытып жүр. Мұрсаловтар отбасы келер ұрпақты отанды сүйуге, елге адал еңбек етуге үйретуден жалықпайды. Содан болар Әлдебай Закариялы шәкірттерінің арасында ұстаздардың ұстазы атанып кеткен. Ақсақалдың ізін басқан немере шөберелері де өмірлерінің мұғалімі атты абыройлы мамандыққа арнамақ. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар. Қытайдың Ханчжоуында 19-шы Азия ойындарының алау тапсыру эстафетасы басталды. Алау тұтатудың салтанатты рәсімі Юнжин саябағында болды. Ал оны бірінші болып жүзуден олимпиада чемпионы алып шықты. Алау тапсыру эстафетасы Чинзянь аймағының 11 қаласында өтеді. Ал 20-шы қыркүйекте алау Ханчжоуға қайта оралады. Айта кетейік, Азия ойындарының ашылуына 2 аптадай уақыт қалды. Халықаралық бәсекеге Азия елдерінен 12 мыңнан аса спортшы қатысады. Олардың қатарында Қазақстан құрамасы да бар.
Алауды алғашқы болып алып шығу мен үшін зор мәртебе. Өзім Ханчжоуда туып өскендіктен, бала кезімнен жақсы таныс көшенің бойымен жүгіргенімде қатты толқыдым. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.